Bugün biz Alda Kazakstan Partiyası'nın bastamacı topunun üyeleri bugün Almaty qalasının adliyet ministrliginin departamentinin alında jinalıp otırmız. Biz bar ekenimizde, tir ekenimizde aytaq dep osma kelip turmız. Bizdin partiyanı qabıldawın talap etemiz. Alda Kazakstan. Bugün 9 ноябрь 2022 жыл Шымкент қаласы әділет министрлігінің алдына департамент юстицияның алдына әділет департаментінің алдына Алға Қазақстан оппозициялық партиясының ынтал топ мүшелері келіп өзінің тірі екенін көрсетуге келді. Біздер Орал қаласының белсенділері Алға Қазақстан партиясын бүгін Астанада тіркеп жатырмыз. Соған қолдау көрсету үшін келіп тұрмыз. Біз тіріміз, біз шын адамдармыз. Мы пришли еще раз для того, чтобы заявить, что я недовольна тем, что партия Алга Казахстан не инвестировала. Более того, вот Куат добавил, за 3 года президентства Токаева ни одна новая партия не заявила. Хотя обещание было предвыборное. 9 хорошо, 2022, Кызылорда қаласы. Мирас ЗМБ. Біз тіріміз, Алға Қазақстан. Сондықтан енді бұл Мұлат шығар енді Тоқаев шығар деген ойымыз бар, қашан бұлай жалғасады? Ал бізге салса, біз осылай жалғастыра береміз. Қашан әділетсіз министрлікті жеңіп, партиямыз тіркелгенше осылай болады. Біз шегінбейміз. Біз қай уақытта да тек қана заңмен жүреміз, тек қана алға жүреміз. Өйткені біздің партияның аты Алға Қазақстан. Алға Қазақстан.